Елбасы тапсырмасына сәйкес ауыл елбесігі жобасы облыста қарқынды жүзеге асуда. Биыл Түркістан облысында 7 елді мекеннің мәселесін шешуге 7 миллиард теңге жұмсалған. Нәтижесінде 112,8 шақырым жол төселіп, 7 білім, 1 спорт және 5 мәдениет нысандары жөндеуден өтпек. Жоба аясында 2020 жылғы 15 елді мекенде 114 жобаны іске асыруға 4,8 миллиард теңге бағыттау жоспарланып отырғандығын облыс әкімі Өмірзақ Естайұлы президент жолдауында іске асыруға арналған облыс активінде баяндады. Президенттің сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты жолдауын іске асыруға арналған алқалы жиында облыс әкімі жолдауда айтылған бағыттарға тоқталып, нақты тапсырмалар берді. Алдағы сайлау науқанына кезінде облысының дамуына кәсіби тұрғыдан көмек бере алатын үкіметтегі жұмыскерлерді анықтауға мүмкіндік береді. Жаңа көшбасшылар билікті сынап, жалған ұранмен дивидендтер жинап емес, конструктивті идеялар ұсынып жүзеге асыра білуі керек. Ол үшін саяси стартап жобасын ұсынамын. Праймериз үшін таңдалған үміткерлер мен саясатқа тәжірибесі мол саяси менторлар, тәлімгерлер толықтай айналысу керек. Жобаны жүзеге асыруды менторлар тізімін жасақтауды Нұр Отан партиясының облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Тәжібаев Бейсен Дәулетұлы жүргізетін болады. Үшінші, ел президент көптеген арыз шағымдардың жергілікті орындарда шешілмей, ақордаға келетінін айтты. Бұл да маңызды мәселе. Сондықтан облыс әкімдігі аппаратына азаматтар өтініштерін нақтылау бөлім құруды тапсырамын. Ал бөлім барлық деңгейдегі арыз шағымдардың мерзімінде жауап беруін қадағалайтын болады. Ал облыс әкімдігі аппаратының бөлімдері жауаптың сапасын тексереді. Біздің басты мақсатымыз түскен арыз шағымдар көлемін азайту. Бұл үшін әр аудан мен басқармалардағы шешімін таппаған, қордаланған мәселелерге сараптама жасауды тапсырамын. Онымен қоса жиын барысында облыс әкімі ауыл шаруашылығы, жеңіл өнеркәсіп түрлері өңірімізде кеңінен дамығандығын, сондай-ақ экспорттық потенциал өте жоғары екендігін айтты. Осыған байланысты жұмыс жасалып отырған Қазақ Инвест, Қазақ Туризм мекемелері ұйымдастырылған халықаралық көрмелерге тұрақты қатысуын облыс басшысы тиісті сала басшыларына жүктеді. Ал облыстық жиында мәслихат депутаттары, ардагерлер, қоғамдық ұйым төрағалары кезек-кезек жарыс сөзге шығып, жолдауға қатысты өз пікірлерімен бөлісті. Ең бастысы президент, мен халыққа берген уәдемді міндетті түрде орындаймын деп бүкіл ел алдында уәде берді. Бұл біздің көңілімізге сенім орнатты. Азаматтар өз ой пікірін айту үшін митинг шерулерге рұқсат беріп, ондай орындар қаланың шетінде болу, шетінде емес, ішінде болу керек екендігі айтылды. Бұл да дұрыс. Себебі қазіргі қоғамда орында өмір сүрватқан адам да қазір басқаша. Қазір халық биліктің өз азаматтарына, қарапайым еңбек адамына құрметпен қарауды талап етеді. Жылдан жылға жақсы өмір сүру үшін күресіп, ұрпағының болашағына қатты алаңдайды. Бұл жолдауда шағын кіші бизнеске ерекше көңіл бөлініп, тексеріске мораторий жариялап, қарапайым халықтың қарыздарының кейбіреуін жабуды да іске асыруды айтылды. Бұл да қарапайым халық үшін үлкен жеңілдік. Сондай-ақ өңір басшысы облыстағы кезек күттірмейтін тағы бір атаулы әлеуметтік көмек мәселесін атап өтті. Аталған бағдарламаны цифрландырып, атаулы көмек ашулар базасын жақсартуды тапсырды. Ал жиын соңында жолдауда атап көрсетілген мәселелерді негізге ала отырып, облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы мен саяси тұрақтылығын қамтамасыз етуге облыс тұрғындарын бірауыздан жолдауды қолдауға шақырды. Айман Әлмен, Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.